Астанадағы әскери шеруді павлодарлықтар да ерекше ықыласпен тамашалады. Орталық алаңға мыңнан астам қала тұрғыны жиналған. Олардың арасында соғыс ардагерлері, тыл еңбеккерлері, әскери қызметкерлер мен жастар бар. Еліміздің айбынын асқақтатқан әскери шеруді тікелей эфир арқылы тамашалаған аға буын өкілдері толқығандықтарын айтады. Ардагерлер осындай шаралар жастарды патриоттық тәлім-тәрбиеге үйретіп, еліміздің қауқарын әлемге танытады дейді. Павлодардың орталық алаңында өткен шара соңы мерекелік концертке ұласып, халық думанмен жалғасты. Жастарға тілейтін тілегім, аз болсын, көп болсын, қызметтерін жақсы атқарып, осы біздің Қазақстан мемлекетінің жоғарылап, елдің халықтың игілігіне табысын жеткізе берсін деп тілейміз. Ел тиш болсын, халық тиш болсын.